Өмірде де өнерде де қол ұстасқан жарасымды жұп актер Бауыржан Садов пен жас әнші Альбина Шардарова бүгінде көпшіліктің көзайымына айналды. 2018 жылы шаңырақ көтеріп, түркіретіп той жасаған өнер иелері бір емес бірнеше тың туындыларын көрермендеріне дайындап қойған. Тілшіміз Ұлжан Арыстанбекқызының бейне материалында. Бақыттымын өзіңе, сүйем ыстық сезіміме. Альбина Шардарованың «Жүрегімнің есі» атты әні ғашықтардың ұранына айналғандай. Бүгінде шаңырақ көтергені жас жұбайлардың үйлену тойлары бұл әнсіз өтпейтін болған. Халықтың сұранысы бойынша енді өнер иелері жаңа бейне баян таспалап, көрермендерін қуантпақ ниетте. Бірінші кезекте осы жақын арада «Жүрегімнің есі» атты жаңағы әніне біз бейне баян түсірейін деп жатырмыз. Одан бөлек тағы да басқа әндер жазылып, оған да осы жылы біз сіздерді, көрермендерді бір 2-3 бейнебаянмен қуантамыз деген жоспарымыз бар жақын арада. Құдай қаласа, иә. Және де жаңа дуэт жасақ па деген ойымыз бар. Республика сарайында екеуміз дуэт құрып ән шырқадық. Көбісі қолдап жатыр. Актер Бауыржан Сатовтың екі саланы қатар алып жүру ойында жоқ. Себебі ол өзін әншімін деп есептемейді. Тек жұбайыма қолдау білдіру мақсатында ғана ән орындап жүрмін дейді. Енді мен ән айта алмасам да, енді Бауыржан алғаш рет сахнаға ән айтып шықты ғой деген өздерінің бір жылы лебіздерін білдіріп жатқан керемет жандарға, тыңдармандарға, көрермендерге алғыс білдіремін. Өйткені мен оны бір мен әншімін деп шығып жатқан жоқпын. Мен өзімді болашақта ән айтамын деп жатқан жоқпын. Тек қана өзімнің келіншегімді қолдап сол Республика сарайында өткен концерттің тақырыбы жалпы махаббат әлемі. Бұл жерде жұптар ән айтатын болғаннан кейін мен жаңа келіншегімді қолдап ән айттым. Бауыржан мен Альбинаға режиссерлар тарапынан отандық фильмге түсуге көптеген ұсыныстар түскен. Алдағы уақытта жұлдызды жұп кино түсіруді қолға алмақ. Енді ұсыныстар түскен, бірақ біз осы жақын арада бірге бір сериалға түскен болатынбыз, телехикаяға. Енді жоспарда барлығы жақсы болса, Алла қаласа, толық метрді бір киноға өзіміз түссек жақсы болар еді. Мүмкін болашақта кім білер, өзіміздің киномызды түсіреміз бе? Енді көре жатамыз. Жұлдызды жоп Ердос Қанаевпен бірге тың туынды түсіруді де жоспарлап отыр. Айта кетейік, Жігіттер квартетінің 15 жылдық кешінде Альбина мен Ердос мырза Ботаханым әніне дуэт орындап көпшіліктің көңілінен шыққан болатын. Ердос аға ұсыныс тастаған, біз қазір ойланып жатырмыз, түсіреміз ба, түсірмейміз ба? Әлі шешкен жоқпыз нақтысын. Оны Ердос ағамызбен шешуіміз керек. Ердос аға сондай ұсыныс тастағаннан кейін біз қолдадық. Жақсы, өзімізге де ұнады. Енді соны түсірсек па деген жоспарымыз бар, бірақ енді соңғы сөз Ердос ағаның тарапынан. Ердос аға иә десе, бейнебаян түседі. Жоқ десе, бейнебаян түспейді, бірақ біз өзіміз жалпы бейнебаян түсіруге дайынбыз ол әнге. Ендеше өнер иелеріне шығармашылық табыстар тілейміз. Ұлжан Айнақұлова, Азамат Мадияров, Headliner.